кедергі жасап және оның алғашқы алынбас қамалына айналатын спортшы Асылжан Таскет болатын шығар. Енді көреміз. Рекорды 3-0 ал Асылжан Таскеттің рекорды дәл қазіргі сәтте 5-1. Екі спортшы да өте тегеурінді, өте аяқтан нық тұрып өнер көрсететін. Енді әсіресе жарыс иесі сөзсіз қарсыласын нокаутпен тізе бүктіріп жанкүйерлеріне жеңіс сыйлап отырсалар сөзсіз алғашқы ұмтылысының өзі бұл жерде қарсыласты тепе-теңдіктен шығарды. Жақсы. Машрабов та бұл жерде қателеспесем спортшылардың есімдерінде бұл жерде қателік кеткен сияқты, өйткені біздің назарымызда Асылжан Таскет және Омарбек Камилов, өзге спортшылардың есімдері шығып кеткен екен. Бұл маңызды емес, біз үшін қазір жекпе-жектің ойдағыдай аяқталу, қарсыластың осал тұсын тапқан сияқты. Біздің отандасымыз қазір кездесу тізгінін қолда ұстауда, қарсыласты қазір қыспаққа алып бұл жерде қылқындырып көруге де болады. Әлде соққы жасай ма? Омарбек Камилов және Асылжан Таскет негізінен біздің назарымызда. Құрметті көрермендер, экрандағы спортшылардың есімдеріне зер салмай қойыңыздар. Бұл жерде біз бұған дейін тамашылаған 5-ші жұптың есімдері экранда қалып кеткен сияқты. Біз сіздерге айтып отырғанымыз 6-ші жұп Асылжан Таскет және Омарбек Камилов. Омарбек қазір төменгі позицияда, біздің отандасымыз қазір Асылжан Таскет төрттіғандағы арпалыста барынша белсенді. Қарсыласты бір ашса алақанда жұмса жұдырығында ұстап тұр. Сөзсіз. Қазір қос қапталдан соққыларды ұйымдастыруда және бұл жерде бір тіпті жаттығу элементтерін көрсетіп жатқан сияқты. Ешбір еркін қимылдауына мүмкіндік берер емес. Дәл осылайша міне қарсыласты уысында ұстап соққыларды жаудыртуда. Жарыстың өту тәртібіне сәйкес дәл осы Алаш Прайд турнирінде жекпе-жектер 3-5 форматымен өтеді. Бұл дегеніміз 3 раунд 5 минуттан 15 минут көлемінде енді толық жарыс жәнегі жолын жүріп өтсе спортшылар онда 15 минут көлемінде тер төгеді. Ал бұл жерде сөзсіз Асылжан Таскет қарсыласын мерзімінен бұрын тізе бүктіруге тырысады. Қазір тағы да қыспақ қалды және тағы да соққыларын жаудыртуда. Қаншалықты бұл жерде Омарбек Камилов шыдасып береді бұндай соққыларға? Зер сала шынтақпен де және жұдырыққа төтеп бере ала ма? Барынша сауатты өнер көрсетуде. Ешқайда асықпайды, мерзімінен бұрын тізе бүктіруге. Бәлкім бұл жерде қарсыластың оң жақ тұсына, оң жақ қолына қазір ауырту әдісінде жасауға болады. Ал бұл жерде қылқындыруға көше ме біздің отандасымыз? Және әбден күші сарқылған сияқты және ешбір қиындықсыз бір жаттығудағы жекпе-жекті тамашалағандай болдық. Алды да төрттіғандағы айқаста соққыларын жаудыртты. Бір қарсыласқа бір құрмет дегеннен көрі бір аяушылық сезімін байқағандаймыз. Бір жойқын соққылар мен қарсыластың жәнегі жарақат алуынан көрі дәл осылайша денсаулығына зиян келмейтін әдістерінің бірімен тізе бүктірді. Бұл жерде енді сырт көзге анық байқалады. Көрдіңіздер ғой. Әсіресе дәл осындай өнер көрсету мәнері Арман Әшімовке тән. Қазақстан чемпионаттарында бәлкім өзінен бұл жекпе-жектің бірінші раундтың 3-ші минуты мен 14-ші секундында қылқындыру әдісімен жеңіске қызыл бұрыштағы жауынгер жетті. Асылжан Таскет, Қазақстан, Шымкент. Асылжан Таскет, Шымкент дейміз. Енді бұл сөздердің барлығына бір-біріне ұйқасып тұр. Жеңісі де бүгін жарқын болды. Сенімді жеңіс.